Тәрбие тал бесіктен басталады дейміз. Өскелең ұрпаққа саналы тәрбие ана тілі мен салт дәстүрлерді бойларына сіңіріп өсіру әрине бала кезден басталатыны ақиқат. Бұл ретте балабақша, мектеп, бөбекжайлардың рөлі орасан зор. Көкшетау қаласындағы Арман бөбекжайының ашылғанына биыл 13 жыл толып отыр. Мектепке дейінгі тәрбие мекемесінде осыдан 2 жыл бұрын қазақ тіліне бойлау жобасы енгізілген еді. Мақсат әрине балаға ана тілін бойларына ерте кезден сіңіру. Назарбаев зияткерлік мектебімен бірге Эстония жобасы бойынша қазақ тілін үйренейік, қазақ тіліне бойлайық деген, бойлау деген жоба. Сол жобамен 3 жылдай бойы істеп келе жатырмыз. Арман бөбекжайы 2021-2022 оқу жылын ерекше бастап отыр. Мұнда биылғы жылы жаңа 4 даярлық топ ашылған. Яғни бұл топтарда келер жылы мектеп табалдырған аттайтын бүлдіршіндерді мектепке дайындап, әліпби үйрететін болады. Наурыз айының соңында 2 сәбилер тобы аштық. Тамыздың басында тағы 3-ші топ аштық. Қазір ол 2 жастан, балаларды 2 жастан бастап қабылдаймыз. Ол ата-аналарға да жақсы, бізге де жақсы. Топта 20 баладан аспайды, балалар толды. Біздің балабақшада 45 педагог жұмыс істейді. Бәрі жаңартылған оқу бағдарламаның курсын бітірген. Жаңа 4К моделін жақсы меңгерген, балалар өздерін шығармашылығын, ой қабілетін арттыру үшін жұмыс жасайды. Біздің балабақша таза қазақ балабақшасында. Мектепке дейінгі тәрбие мекемесі 339 балаға арналған. Қазіргі таңда 304 бүлдіршін бақшаға келіп жүр. Айта кетейік, бөбекжай таза қазақ тілінде тәрбие беретін білім мекемесі. Қорқ-қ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 ор
Бас бармағым атам, ерек балам әжем, ұртан терек әкем, құлдыр сөмек анам, құлдыр бөбек мен. Жиналы таптаза идені бөлменің есіңін ассаңыз, өнеге үйретіп келеді, шекті бала бақсамыз. Жайрандап, зымиып тұрады, апалар арқасан алдында. Бақсамыз білім білағы, қызықтың ойында барында. Мен осы арман бала бақшасында көп жылдар бойы жұмыс істеп жүрмін. Көбінесе мектеп алды даярлық топты жұмыс істедім, көптеген шәкірттерді шығарып салдым. Ең бірінші мақсатым балаларды сөйлеуге үйрету, тілдерін дамыту, қазақ тілге тән дыбыстарды анық дұрыс айтуға үйрету, ойын арқылы балаларды тілдерін дамыту, қазақ тілді бойлау жобасымен көп жұмыс істейміз, соған көп назар аударамыз. Бұл жерде балаларға тілмен сөзбен айтқанша көптеген суреттерді, көрнекіліктерді қолданып, сол арқылы балалардың тілдерін дамытамыз. Ертегілер, тақпақта, жаңылпаштар арқылы, барлығын сурет арқылы дамиды балалар. Сосын суретті қабырғалар, яғни апта сайын мысалы құстар болса, осы апта бойы, сол апта бойы тек қана құстар жайлы айтамыз. Сондықтан олардың суреттерін көрсетіп, немен көріктенеді, қандай құстар жылы жаққа шығып кетеді, қандай құстар жыл құстар айтып, сол құстардың суреттерін тақтаға іліп, бір жұма бойы ілініп тұрады. Яғни ол балалардың есінде қалады. Тек қана сабақтың үстінде емес, балалар жай ойнап жүргенде де бірін-біріне көрсетіп жүреді. Мынау мынандай құс, мынау мынандай құс деп, сонда балалардың ойларында көп қалады сол. Сондай тақырыптар бойынша көп жұмыстар істейміз, әртүрлі ойындар өткіземіз, тілдерін жаттықтырамыз, тіл тарту жұмыстары бойынша көп жұмыстар жүргізеді балалармен. Нәтижесі бар, өте жақсы. Көбінесе балалар топта орысша сөйлейді, бірақ олар орысша мені айтқанда мен оларға қазақша жауап беремін. Қайрадан қайталап айт, мен сен айтқанды түсінбеймін. Мен қайталаймын, сен мен соңынан қайталашы деп айтам, олар қайталайды, сонда көп нәтижесін көрем. Өте қазақша сөйлеуге үйренеді. Бұлдыр менде балалар шықты, өте жақсы меңгеріп шықты. Өзімнің ойлаймын, өзімнің алдыма қойған мақсатыма жеттім деп, сол балаларды жеткілікті бірінші сыныпқа шығарып салдым. Қазақ тілін жеткілікті меңгерді, тілдері дамыды. Енді мектепке барғасын ары қарай дамып, ары қарай сол білімдерін жетелеп деп ойлаймыз. Ең бірінші отбасында ата-анасымен, ата-әжесімен болса, көп
қазақша сөйлесе деп ойлайым. Көшеде жүргенде, мына көліктерге, құстарға, нелерге көптеген назар аударып, бүгін міне келе жатқанда орайы қандай, бүгін жаңбырлы күн, немесе күн ашық десе, балалардың есінде тез қалады да, ата-анасымен бірге қайталап отырса, ойлаймын онда балалардың тілдері тез дамып, қазақша үйренеді. Бөбекжай этнопедагогика бағыты бойынша жұмыс істеуде. Мұнда ұлттық тәрбие бойынша көптеген жобалар іске асырылып келеді. Бұл балғындардың бойына ұлттық тәрбиені барынша сіңіруге ықпал етеді, дейді тәрбиешілер. Менің бүгінгі сіздерге балаларға көрсетейін деп отқаным, киіз басу жөніндегі ата-бабамыздан қалған мұраны жалғастырып көрсету, таныстыру. Сол жайлы болмақ. Ерте болғанда емес, мәселе бала біліп жүрсе де қызығушылығы оянады деген ойдамын өзімнің немде. Қазір көбі қолданбайды, көп нәрсе жоғалып баратырған. Сол жоғалып баратқан ата дәстүрін жалғастыруда. Жалғастыру деген мақсатымда менің өзі. Кішкене болса да баланың есінде қалады. Сол ойда таныстырып отырмын балаларды. Бұл этнопедагогика қазақтың несімен өрнектелген неміз, мұражайымыз деп айтуға болады. Бұл жерде сол қазақтың көріп отырсыздар кезінде ата-бабамыз қолданған түрлі түсті киіздер, киізді жерге төсесе, түс киіз деп айтты ғой, түс кілем деп айтады әртүрлі. Солардың бәрін қазақтың ою өрнегімен өрнектелген түрлеріменен безендіріліп көрсетіп, балаларға таныстырылып отырады. Таныстырылып отырады балалардың несін қызықтыруға, ұлттық ата-бабасы дәстүрді ұмыттырмас үшін. Қызығушылығы да болады. Мысалы, қойдың жүнінен тоқитынын біліп атыр. Қойдың жүнін ең бірінші қалай қолданатын, қолданбастан алдын не істейтінін соның бәрін білет қазір деп айтсам да болады. Қазақша сөйлейік деген де балалар бар, талпынатын да балалар бар. Енді баланың қабылдаушылығына байланысты деп айтсам да болады. Балалар бірақ қызығады. Ойы өрнектерді көрсеткенде әртүрлі ойы өрнектің аты бар ғой өзінің, мысалы, қызалдақ дейміз, толқын деп айтасың, солардың әр нәрсеге қазақтар ерте неде ат қоя білген, кез келген нәрседен ойып шығара білген. Соны қызықтырса бала қызығады. Этнопедагогика бағыты бойынша жұмыс істейтін мектепке дейінгі мекемеде бірнеше үйірме жұмыс істеп тұр. Мұнда балғындар киіз басу, асық ойынның түр-түрін үйреніп, ұлттық салт-дәстүрлер туралы көптеген мағлұмат алуда. Біздің Арман бөбекжайының басты бағытының бірі этнопедагогика болғандықтан, біздің бөбекжайда көптеген оқу қызметінде салт-дәстүрлерді көбінесе тәрбиешілер қолданады. Соның ішінде кигіз терапиясы бар бізде, асық үйірмесі бар, асық терапиясы бар. Осы үйірмелерді біз балалармен күнделікті күннің екінші жартысында өткізіп келеміз. Балаларға мен өзіміздің бұрыннан келе жатқан ата-бабамыздың салт-дәстүрін ұмытылып баратқан ойындарды жаңғырту мақсатында мен өзім күннің екінші жартысында асық үйірмесін өткіземін. Балалар бұл асықты өте қызыға ойнайды. Бұл асық терапиясының өте маңызды, бұл өйткені балалардың саусақ қол моторикасын дамытуға өте көп әсерін тигізеді. Осы асықты біздің балалар өте қызыға ойнайды. Сонымен қатар біздің қалалық сырттай конкурс болып өтеді, Ханталапай деген жыл сайын. Сол Ханталапайда біздің бөбекжайдың балалары қатысып, жыл сайын жүлделі орындарға ие болып отырамыз. Балалардың осы асық терапиясын, асық үйірмесінің арқасында көп деген жетістіктерге жетіп жатырмыз. Және де мен осы асық үйірмесінің бір несін, бес асық ойыны бар, қазақтың ұлттық ойындары. Сол бес асық ойындары негізі бұл мектепке школдарда ойнатылады, ал мен осы асық бес асық ойынын осы біздің бөбекжайда балаларға пайдаланып, қолданып келе жатырмын. Балалар оны өте жақсы игеріп алды. Бала тәрбиесінде ұлттық ойындардың алатын орны ерекше. Ол жас ұрпақты тапқырлыққа, адамгершілік қағидаларына баулуда баға жетпес құрал. Себебі бала айналасындағы жағдайлардың бәрін ойын арқылы қабылдайды. Сол арқылы тәрбиеленіп, өнеге үйренеді. Арман бөбекжайында ұлттық бағыттағы тәрбие алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Thank you.